Көксеген ақша ғана үкімет басшысы әуежай маңынан нәпақасын тауып жүрген таксистерге шүйлікті. Сөзінше елге келген туристер ұшақтан түсе сала ақшаға құныққан осы жүргізушілерге кезігеді. Ал олар шетелдік азаматтың білместігін пайдаланып жол ақысын 10 есеге дейін көтеруге барады. Бұл мәселені әкімдіктер қолға алу тиіс, дейді Бектенов. Дегенмен премьер сынға алған таксистердің де айтары бар. Сымбат Серікқызы тыңдап қайтты. Онда левый берег 5000, правый берег 10000. Әуежайдан шыққан беттегі таксистерге жолықсаңыз, еститініңіз осы. Автобус жолағын сатып алған жүргізушілер көбіне осындай баға ұсынады. Ал шетелден келген азаматтарға баға бұдан да жоғары болуы мүмкін. Премьердің пайымынша ақшаға құныққан азаматтардың бұл әрекеті еліміздің имиджіне нұқсан келтіреді. Әуежайдан шыққан шетелдік турист бірден ақшаға құныққан такси жүргізушілеріне кезігеді. Олардың ойлағаны қонақты баратын жеріне қауіпсіз жеткізу емес, барынша қомақты ақша алып қалу. Вокзалдар мен әуежайларда үркенетті көлік түрмен қамтамасыз ету туралы әкімдіктерге қанша рет тапсырылды, бірақ әлі күнге дейін нәтиже жоқ. Біз мұндай тәсілдерді өзгертпейінше сыртқы туризм кеңінен танымал болып қала береді. Жол ақыны бірнеше есе қымбат шықпасын десеңіз, таксиді қосымша арқылы шақыру керек. Ал онымен жұмыс істейтін таксистер байқауымша әуежай аумағына кірмейді. Көліктерінің маңындағы тегін тұрақта қаңтарып қояды. Себебі шлагбаумның арғы жағында тұрған әр минутың ақша дейді. Ну, территория не позволяет там стоять, спокойно ждать. Ну, не предусмотрены условия все. Если вы пассажира взять или привезти, то эти 15 минут немножко маловато. Потому что иногда такая пробка создается, что все так, естественно, хотят пролезть быстро, чтобы этот штраф не попасть на 5000. Тіпті туған-туыс дос-жарандарын күтіп алуға келгендердің өзі осы жерде тұрақтағанды жөн көреді екен. Небәрі 15 минутқа кіргізеді. 15 минутты қалай үлгересің, үлкен кісілерді қазір түседі. Хоть жарты сағат қылып қойсын, асықпай кіретін өзімізден, мұрнымыздан шыққаннан шығады, түсірініп бәріміз құлаймыз келгес. Салып алып кетер едік. 15 минутқа тегін кірудің өзіне лимит қойылған. Бір тәуліктің ішінде тек екі рет тегін кіруге мүмкіндік бар. Одан кейінгі әр кіріп шыққаның ақша. Если заезжаешь в платную парковку, там где не там где 15-минутная зона, а в другую 200 тенге, заезд 200 тенге, выехал, все, обратно заезжаешь, опять 200 тенге. И так вот в течение дня, если 3-4 бывает, иногда бывает 5. Вот. Ну, приходится экономить каждую карту. Здесь бесплатно стоишь. В зону заказов попадаешь. Такси жүргізушілері осылайша тығырққа тірелгендерін айтады. Емін еркін жұмыс істеуімізге мүмкіндік берілгенде жолақыны бірнешесе көтермелеп қоятындар азаяр ма деген пікірде. Ал премьер сынға алған әкімдік әуежай, вокзалдардағы жолақы мәселесі біздің құзырымыздағы шаруа емес деп қысқа қайырды. Сонда Бектенов бүгін кімдерге тапсырма берген болып шықты өзі. Сымбат Серікқызы, Ерлан Сарманов, Данияр Кекпаев, Атамекен Бизнес.